Қазақ тілінде, ғажап тілінде, атың озған азат күніңде. Ана тілін білмегеніңде, өз-өзіңді мазақ қылуде. Қазақты бірге, қазақтығың қазақ тілінде, ғажап дініңде. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі, тілім барда адаммын тірі. Қазақ тілі әкемнің тілі, анамның тілі, оны білмеу маған күлкілі. Мейлі қазақ бақ шауып тұрсын, бап шауып тұрсын, ханшайымдар хат салып тұрсын. Өз тіліңді құрметтемесең, сүйегіне бабаларымның дақ салып тұрсын. Қазақ болсаң тілің кеудеңде, патшалық құрсын. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі, тілім барда адаммын тірі.